Аралаш жекпе-жек Қазақстанда пайда болғалы жанкүйер біткен мұндай кешті көрмеген анық. Алматыда өткен Алаш Прайд халықаралық турнирі ең қысқа нокауттар мен күтпеген сенсацияларға толы болды. 40 секундта қарсыласын қалың ұйқыға жібергендер тіпті мол. Жұдырықты жігіттер майданына куәгер болған Серік Ноянбайұлы баяндайды. Бұл жолы 8 бұрышқа дебютанттармен қатар тысқа қан палуандар да шықты. Жұдырықты жігіттер майданынан көрермен ұтымды соққылары мен тартымды жеңіс күтетіні белгілі. Көптің тілеуі қабыл болып, жанкүйер қысқа нұсқа нокауттардың куәсі болды. Ташкенттік Жасур Анарбаевты 8 бұрышта тер шығармай ұтқан қазақстандық бүркіт болатын. Ол да нокауттар кешінен құр қалмауды мақсат етсе керек. Осы жарысқа 2 апта осы Алматы қаласын дайындалдық. Бойға деген ешқандай план болмады. Главное шығып төбелесу. 10 минут, 5 минут, 2 раунд төбелесем деген ой болды. Қырғызстандық жаш күш командасының өкілі Бекболат Тампоға қысқа уақытта октагондағы мықтылығын альфалық Руслан да мойындатты. 70 келі салмақтағы Алаш Прайдтық екі мықтының арасындағы жартылай финал тартысты болды. Қол мен аяғының ептілігіне сенген жас Еркін Дәрменов азулы алтын жолбарысқа партерде есе жіберіп алды. Алаш Прайд командасының өкілі әлі ұтылып көрмеген Жасур Расымбетовтың шаруасын Төбет командасының жігіті 40 секунд ішінде бітірді. Бұл негізі күтпеген жағдай. Мен нокаутты ауырту әдісімен емес, әдемі соққы арқылы жасағым келді. Бұл көрерменді қатты қызықтырады. Ендігі кезек ауыр салмақтағы алыптарға да жетті. 93 келілік эстониялық Марк Дронды 24 секундта қылқындыру әдісі арқылы ұтқан Егенбердиев елді бір серпілтіп тастады. Ол менің боксшы екенімді білді, сондықтан күреспен мені партерге ауыстырып ұтамын деп жоспарлады. Оны қылқындырып ұтуға жалғыз мүмкіндік болды, мен оны толық пайдалана білдім. Жанкүйер салмағына қарай сылбыр жекпе-жек болар деп болжаған еді. Алайда Алаш Прайдтың өзбекстандық легионері Хан Тураев белорусиялық Павел Левконо тіпті қиналмай жеңді. Елу жеті келі салмақ дәрежесіндегі Алаш Прайд гран-при сегіздігіне арналған чемпиондық белбеуді кім тағынады дегенде жұрттың болжамы сан алуан болды. Арман Ашимов пен Шыңғыс Қайрановтар финалға дейін талай мықтыны шаңғап тұрған еді. Үш раундтық текетіресте шақ қазақтың айы оңынан туды. Мен негізгі дайындығымның көбін шетелдегі қарсыластарыма арнайтын едім. Арман деген өте тәжірибелі, өте мықты спортшы. Бірақ мен оны жеңсе де мен ренжімеймін ғой деген қате ой болды да сөйтіп мен әлсіздік танытып қалдым. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ырыспай Ақы, Шривен жаңалықтары.